Ал Алматыда кәріс құдығына құлап кетіп, уланып қалған екі жігіттің жағдайлары өте ауыр. Шұғыл түрде қалалық нөмірі 7-ші клиникалық ауруханаға жеткізілген. Олар әлі есін жимады. Екеуі де өкпені жасанды желдету аппаратына қосылып, жан сақтау бөлімінде жатыр. Күкірт сусек газымен уланған азаматтарды комадан шығару үшін ақ халаттылар бар күшін салуда. Естеріңізге салсақ, кеше түс кезінде Алматы су мемлекеттік коммуналдық мекемесінде жұмыс істейтін қос қызметкер кәріс құдығына ес-түссіз жатқан жерлерінен табылған. Оларды жолай өтіп бара жатқан халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкері байқап, құдықтан шығарып алды.